Түркістанда қасиетті Рамазан айының құрметіне ел президентінің ауызашары өтті. Игі шараға Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалды, облыс тұрғындары, ақсақалдар алқасы, еңбек ардагерлері мен имамдар қатысты. Өңір басшысы жиналған қауымды қасиетті Рамазан айымен құттықтап, ізгі ниетін жеткізді. Қасиетті ораза айында өздеріңіз білесіздер, адамзатқа Құран кітабы түскен. Адамзат Құран кітабымен бізге былайша айтқанда өмірлік ережеміз болып келеді. Бүгінгі мынау жасалып отырған дастарханымыз тек қана мына Түркістан облысында ғана емес, біздің президентіміздің атынан осындай ауызашарды барлық еліміздің өңірлерінде осындай ұйымдастырылып отыр. Ол дегеніміз біздің президентіміздің халқымыздың мәдениетіне, дәстүріне деген, дінімізге деген құрметтің белгісі деп қабылдаңыздар. Рухани жиында ізгілікке жетелейтін уағыздар мен өсиеттер айтылды. Қазақтың өнегелі термелері айтылып, жанға шуақ сыйлайтын дәстүрлі әндері шырқалды. Ел ағалары елді бірлікке бастайтын мағыналы ойларын айтып, өңір жұртшылығын Рамазан айымен құттықтады. Ас соңында Қазақстан мұсылмандар діни басқармасының Түркістан облысы бойынша өкіл имамы Ержан Төлепов Құран бағыштады.